Жамбыл облысы Байзақ ауданында синтетикалық есірткі дайындап, оны сатып келгендер ұсталды. Бес адамнан тұратын қылмыстық топ лабораториялық цехта мефедрон жасаған. Тергеу нәтижесінде 34 келі синтетикалық есірткі тәркіленді. Жалпы соңғы 3 жылда өңірде есірткіге қатысты 1,5 мыңға жуық қылмыстық істер келген. 60-тан астам нашақор қылмыс жасаса, есірткіні шамадан тыс пайдаланған 28 адам қайтыс болды. Өңірде нашақорлық пен есірткі бизнесінің алдын алу үшін 3 жылдық кешенді жоспар жасалған еді. Бүгін сол жоба аясында атқарылған жұмыстар пысықталып, көкнәрді медициналық мақсатта пайдалану жайы талқыланды. Психотроптық дәрі-дәрмектерді аптекаларда сату қатты қадағаланатын болады. Мәжбүр емдеу орындарында емделіп өтетін тұлғалардың бәрін жақсылап емдеу, оларға медициналық көмек көрсету жұмыстары нақты жүргізілетін болады.